Үндістандық өнертапқыштар теңіз балдырларынан пластик өндірудің тың технологиясын ұсынды. Жыл сайын мұхитпен теңізді ластайтын қоқыстың жартысынан көбі пластик тауарлар. Осы статистиканы негізге алған ғалымдар экологияға ешқандай зияны жоқ табиғи өнім жасауға кіріскен. Балдырлар артық инновация мен тым күрделі технологиясыз ақ жылдам өсетін шөп. Судың жағасын мекендейтін үндістандықтар да балық аулауға қарағанда балдыр өндірісіне ден қоя бастаған. Осылайша әр 45 күн сайын өнім алуға мүмкіндік беретін кәсіптен жергілікті тұрғындар пайда тауып отыр. Балдырларды күнге әбден кептіріп барып арнайы зертханаға жібереді. Одан пластик дайындайтын мамандар шөпті алдымен ұсақтап таза суға араластырады. Қыздырушы реактор арқылы ерітеді. Арнайы қоспа қосылған соң өнімнің гел тәрізде сұйықтыққа айналғанын байқауға болады. Роторлы еріткіш арқылы әбден сұйылтып, сосын пішін беретін қалыпқа құяды. Өнім суығанша қажетті мөлшерде жұқарып, қолданысқа енетіндей күйге келеді. Онымен көпшілік тұтынатын тағамдарды орауды ұсынбақпыз. Өйткені адамдар оны қоқысқа тастап, ол теңізге төгілген күннің өзінде де 2-3 сағатта толықта еріп кетеді. Қоршаған ортаға ешқандай зиянын келтірмейтін өнім деп сеніммен айталамыз. Әрі қол жетімді. Ал автокөліктердің жаңа үлгісін өндіруші компания оларды алдымен саз балшықтан жасап алатынын білетін бедіңіз. Инновация мен цифрландырудың арқасында сызбаны 3D нұсқада да дайындауға болады. Компьютермен арнайы көзілдірік арқылы да ноу-хау ашуға болады. Бірақ модельдеу кезінде саз балшықты қолдану әдісі әлі күнге дейін ең қымбат әрі актуалды саналады. Алдымен 1 метрден сәл үлкен сызба дайындалып, сол арқылы көліктің үлгісі компьютерге енгізіледі. Содан соң ғана автомобиль құрастыру жұмысы басталады. Ол үшін арнайы саз балшық Фаренгейт бойынша 140 градус ыстықта 24 сағат бойы қыздырылады. Мүсіншілер оны асқан жылдамдықпен қажет жерге орналастырады да, сәл суығаннан ақ станок арқылы ойып, іске кіріседі. Ұсақ детальдардың бәрінде көздің майын тауысып, қолдан ояды. Мынау біз қолданатын ең қарапайым құрал. Оны тазарту мақсатында қолданамыз. Ал мынадай тым жіңішке құралдар пішін жасауда кәдеге асады. Ал жарық, айна, дөңгелек секілді қосымша детальдар заманауи технология үлгілерімен жасалып, балшықтан дайындалған мүсінге қондырылады. Дайнық деп аталатын жұқа қабықпен қапталған көлік түп нұсқаға айналады. Үшті принтерлер мен виртуалды көзілдіріктер арқылы жасалған үлгілер трендте болғанымен жаңа көліктің физикалық нұсқадағы көрінісі бәрін қызықтырады. Сондықтан бұл кәсіпке сұраныс әлі де көп болары сөзсіз. Кактус арқылы қызыл түс өндіріледі. Сонау 17-ші ғасырдан бері Мексикада негізгі табыс көзі саналатын бұл кәсіп әлі күнге дейін маңызын жоймаған. Жергілікті халық синтетикалық бояу түрлеріне түбегейлі қарсы. Олар қанық қызыл түсті кактус жапырақтарын мекендейтін кашаниль деп аталатын жәндіктен алады. Бұл паразиттің ағзасында қызыл түсті қышқыл мол. Кашаниль опунция кактустарының жапырағымен қоректенеді. Тұрғындар өсімдіктің бұл түрін арнайы алқапта өсіріп, қажетті ылғалмен қамтамасыз етеді. Сосын күн көзінен тасада сақтап, жәндіктердің мекендеуіне ыңғайлайды. Көбейген, әбден тойған кашенилдерді сыпырып алып, дәстүрлі әдіспен езіп, қызыл түсті ұнтақ дайындайды. Оны спиртпен өңдеп, кез келген өндірісте пайдалануға болатын бояу жасайды. Ат шаптырмалқапталып жатқан кашениль өндірісі алдағы уақытта да жалғасады.